Ассаламу алейкум, алқалы жұрт, эфирде бірінші қарағанда телеарнасының ақпараттар қызметі, студияда Қайрат Айдашев. Бүгінгі жаңалықтардан көретіндеріңіз. Қарқаралы қаласына 190 жыл алаштың ардақты азаматтарын дүниеге әкелген қасиетті өлкенің дүбірлі тойы ерекше салтанатпен аталды. Қарағандыда полицейлер 20 килограмм героин мен 14 келі гашиш есірткісін тасымалдаған қылмыстық топты құрықтады. Аула клубтарының арасында шағын футболдан ұйымдастырылған тартысты бәсеке мәресіне жетті. Қарқаралы қаласына 190 жыл алаштың ардақты азаматтарын дүниеге әкелген қасиетті өлкенің дүбірлі тойы ерекше салтанатпен аталып өтті. Мерейтойда айтыс, қазақша күрес, ат жарысы өткізіліп, ұлттық өнерде айшықталды. Қаланың қасындағы алаңқайға 134 киіз үй тігіліп, барлық шарада осы той алаңында ұйымдастырылды. Қарқаралы өңірі қазда-осты қазбек бастаған қарақылды қақ жарған ауызы дуалы билердің, ақындар мен батырлардың, дүлділ өнерпаздардың елі. Қаланың 190 жылдық мерейтойы аудандық мәдениет үйінде басталды. Сахнаға шыққан айтыскер ақындар қарқаралы туралы келістіре жырлап, патша көңілді көрерменге сөз құдіретін мойындатты. Сондай-ақ қазақ фильм дайындаған қарқаралының тарлан тұлғалары туралы фильмдер көрсетілді. Жалпы қарқаралыға қарқаралыдан шыққан тұлғаларға арнап 5 жылда 5 фильм түсірдім. Оның төртеуін осы қарқаралы 190 жылдығына тартып алып келдім. Биыл мәдениетті зерттегеніме 20 жыл толды. Бұрын клип түсірдім, мәдениет туралы көптеген деректер таптым, әндерін осы тұңғыш бір әнін тауып осы фильмде орындадым. Ертеңінде қонақжай қауым келген қонақтарды алаңқайдағы қазғатар тізілген ақшаңқан үйлерде қарсы алды. Дүбірлі тойға Нұрмұхамбет Әбдібеков бастаған облыс әкімшілігі, осы өлкенің тумалары халық қаһарман Тоқтар Әубәкіров, Мақпал Жүнісовалар қатысты. Аудан әкімі ауданның бай тарихы мен мәдениетін таныстырып, алыстан аты арт келген жандарға жүрекжарды лебізін білдірді. Қарқаралы тарихы таңға таусылмас, жылға жеткізбес, ғасырға қол ұсындырмас ұлан ғайыр ұлы шежіре. Сайын сақарадан жер ұйғын іздеген асан ата желая маясымен желіп жүріп қарқаралыны көргенде мынау жаһанның жасылы алланың асылы екен депті. Мындай республиканың түпкір түпкіріне қарқаралының атақты қарқаралының осы 190 жылдығын тойын қызықтап келгендерді адамдарда шегі жоқ, бәрі риза, іс шаралар өте жақсы өтіп жатыр. Кигіз үйлер, ақ кигіз үйлер қандай тамаша қатар тігілген, халықтар қандай көңілді, көңілдері жарқырап бірін-бірімен табысып, алыстағы ағайындар бірімен бірі кездесіп танысып жатыр. Қарқаралының 190 жылдығы жақсы өтіп жатыр. Біздің Қазақстанның байлығын бәрін көрсетіп, халық риза, осылай жылдан жылға толай берейік. Қарқаралы 1824 жылы қала атауын алады. 1869 жылы патшалық Ресейдің үкімімен әкімшілік ордасы ретінде уез құрылады. Қоян жәрменкесі шығыс пен батыс жалғастырған ірі сауда орталығына және өнер базарына айналады. Құнанбай аға сұлтан болғанда да Семей мен арқа өңірін қарқаралыда отырып басқарған. Бүгінде мәдейдің әндері әнұран іспетті халыққа тарап, құнанбайдың жарлығымен салынған мешіт әлі күнге халыққа қызмет көрсетуде. Атымнан айналайын қарқаралым деп мәдей бабамыз айтып кетеді. Осы қарқаралы думалары өз қасиетті жерін қымбатты көреді. Меніңше қарқаралдың шында қасиеті өте биік. Бұл жерде 150 жыл бұрын Құнанбай қажы келіп кетіп, қарқаралдың болашағын сол кезде айтып кеткен. Талай дүлдүлдерді туғызған қарқаралының дүбірлі тойын өткізуге облыстағы аудан қалалар мекемелер де атсалысты. Екі ғасырға жуық шаһардың мерейтойы қазақша күрес және ат жарысымен жалғасты. Жарта Жеңісбай. Мерекенің соңында айтыскер ақын тілеген әділіп қазақша күрестен 80 килограмм салмақта Қайрат Ахметов, ат жарыста аламан бәйгеге шапқан аттың иесі қарқаралылық Әділбек Досжандар жеңіл көлік мініп қайтты. Жаңабек Наров, Айдын Жақан, Асылхан Амантаев, бірінші қараған телеарнасы. Аймағымызда ана тіліміздің қолданылу өрісі өте төмен деңгейде, сонымен қатар өңіріміздің экологиясында да бірқатар мәселелер баршылық. Бұл жөнінде облыс әкімдігінде өткен кезекті аппаратты жиында мәлім болды. Жиын барысында күн тәртібінде тұрған маңызды мәселелердің ретке келтірілуі мен жүзеге асуы жөнінде басқарма басшыларының есебі тыңдалды. Жиын басы облыс әкімі Нұрмұхамбет Әбдібековтің бірнеше мекеме қызметкерлеріне еңбектегі жетістігі үшін төс белгі тағуымен басталды.
Облыс әкімдігінде өткен кезекті аппаратты жиынды аудан қала әкімдері онлайн түрде тыңдады. Жиынға қаламыздағы бірнеше басқарма басшылары қатысып, күн тәртібінде елең еткізетін істердің шешімін айқындады. Өткен жылдың бірінші жартыжылдығында облыстың кәсіпорындары атмосфераға айтарлықтай зиянды заттар тастаған. Аймақтар бойынша аса лас өңірлер Балқаш және Теміртау қалалары болып отыр. Шаһарымыздың экологиясы жөнінде баяндаған Зүлфухар Жолдасов бірқатар мәселелер шешімін тауып жатқандығын алға басты. Облыс экологиясына өндіріс орындарын тигізер зияны басым болып отыр. ArcelorMittal компаниясына тигізіп отырған зияны баршылық. Дегенмен осылардың алдын алу мақсатында қажетті шараларды қолдану үстіндеміз. Табиғаттағы зиянды ластаушы қалдықтарды тазарту бүгінгі күннің басты міндеті. Екінші мәселе ана тіліміздің бүгінгі көрінісі болды. Төл тіліміздің қадірін жете білмейтіндердің мекемелерге қойған жарнамаларда қателіктерден көз ашпай тұр. Жыл басынан бері ана тілімізді насихаттау мақсатында өзге ұлт өкілдерімен бірнеше шаралар өткізіліпті. Қаражал, Осакаров аудандарында тіліміздің деңгейі кіріс-шығыс құжаттар жағынан өте төмен деңгейде көрінеді. Облыс әкімі Нұрмұхамбет Әбдібеков жиында онлайн режимде тыңдап отырған аудан басшыларына олқылықтардың орнын толтыруды тапсырды. Олар да бір ауыздан барлық мәселенің жақын арада шешімін табатынын жеткізді. Қазақ тілінің бүгінде тағы бір мәселесі болып тұрған жағы тілдерді оқыту орталықтарының жекешелендіруге ілігіп тұрғаны. Өмірзақ Амантаевтың айтуынша, дәл осы мәселе шешімін таппаса, ана тіліміздің қадірі қашпақ. Себебі тілдерді оқыту орталықтарының санын керісінше көбейту қажет, дейді облыстық тілдер дамыту жөніндегі басқарма басшысы. Үшінші қозғалған мәселе облысымыздағы еңбек инспекциясының жұмысы. Светлана Бейсенбаеваның баяндамасы бойынша аймағымыздағы мекемелердің жай-күйі талқыланды. Ағымдағы жылы жұмыс нәтижелі жүргізіліп келеді. Статистика департаментінің мәліметі бойынша өңірімізде 15 мыңнан астам шаруашылық ұйымдары тіркелген. 8 ай ішіндегі тексеру барысында 1600 заң бұзушылық тіркелген. Тұрғындарды жұмыспен қамту тарапынан 700-ге жуық іс байқалған. 300-ден аса адамға әкімшілік құқық бұзушылық тарапынан іс қозғалып, 13 миллион теңге өндірілді. Жиын соңында облыс әкімі Нұрмұхамбет Әбдібеков барша аудан қала әкімдеріне ана тіліміздің деңгейін арттыруды жүктеді. Экология тазалығына да қатаң мән беруді бас айтты. Сонымен қатар аймақ басшысы күні кеше ғана Қарқаралы ауданының 190 жылдық мерейтойының ешқандай қайғылы оқиғасы өткендігін тілге тиек етіп, аудан басшылығына ризашылығын білдірді. Мақсат Бесенаев, Айдын Жақан, Асылхан Амантаев, бірінші Қарағанды телеарнасы. Қарағандыда бір тәулік ішінде екі ірі есірткі пайдасы тәркіленді. МАК республикалық жедел алдын алу шаралары барысында Теміртаудан 3 шақырым жерден Nexia маркалы жеңіл көлік тоқтатылған. Тізгінде 35 жастағы азамат болған көрінеді. Одан бөлек салонда 34 жастағы екі жолаушы болыпты. Тексеру барысында жүк салғыштан жалпы салмағы 20 келеден астам героин табылған. Қазір күдіктілер ұсталып, Қазақстан Республикасының қылмыстық кодексінің 259-ші бабы бойынша қылмыстық іс қозғалған. Сонымен қатар сол күні Рубер Сокур стационарлық күзетінде Жамбыл облысының тұрғынының чемоданынан ораулы жасыл түсті зат тапты. Сараптама оның 14 келі гашиш екенін анықтаған. Қазіргі уақытта жолаушы уақытша ұстау оқшаулағышына қамалды. Ер адам гашишті Астанаға барып, сатпақшы болғанын мойындады. Тергеу амалдары жүргізілуде. Құрметті көрермендер, алда шағын жарнамалық үзіліс, көгілдір экраннан алыстамаңыздар. Көрсетілім демеушісі Galaxy Group компаниясы. Алюгал, Галвин, Херкюн, сауда белгілерімен. Торговая марка «Галвин» представляет эконом-серия «Профиль Галтек» 53 серии. Эконом-система трехкамерных профилей монтажной шириной 53 мм представляет собой качественное и экономичное решение. Если вам нужны внутренние перегородки в магазин, офис, балкон или лоджию, это ваш профиль. Стандартная система «Профиль Галвин». «Профиль Галвин» 60 серии. Это система четырехкамерных профилей с монтажной шириной 60 мм. Идеально подходит для любого климата и региона. Система «Стандарт» относится к классу А, а значит полностью соответствует современным требованиям к качеству оконных и дверных профилей. А теперь новинка. Серия «Эксклюзив». Пятикамерный профиль «Галвин» 70-й серии. Монтажная ширина 70 мм. 5 камер и наличие дополнительного паза для резинового уплотнителя значительно повышают тепло- и звукоизоляцию. Толщина лицевых стенок 3 мм. Помимо белого цвета профиль «Галвин» выпускается в 6 цветах. Золотой дуб, махагон, мореный дуб,
темно-коричневый, орех и серый. Но и это еще не все. Имеются профили односторонние, внутренние и наружные ламинации всей цветовой линейки. Все профили торговой марки «Галвин» и «Галтек» не содержат свинца и на 100% соответствуют санитарно-эпидемическим нормам. Профиль «Галвин» – морозостойкий, надежный, прочный. Астана балет хореографиялық ұжымы гастрольдік сапармен Қарағандыға келді. Шығыс рапсодиясы бағдарламасымен келген бишілер кеншілер өңіріндегі көрермен көңілінің кілтін тапты. Талғама зор аймақ тұрғындары Сәкен Сейфуллин атындағы облыстық қазақ драма театрында жиналды. Осыдан 2 жыл бұрын елбасы Нұрсұлтан Назарбаевтың бастамасымен құрылған хореографиялық ұжымның репертуарында бүгінде 50-ден астам концерттік қойылымдар бар. Олар түрік, үнді, корей, жапон, қытай және қазақ халықтарының дәстүрлі билері, классикалық және заманауи туындылары. Қарағандылық көрерменнің назарына Санкт-Петербордың сахнасында көрсетілген Шығыс рапсодиясы бағдарламасы ұсынылды. Талғамы зор өркениетті өңірдің тұрғындарының алдында қатты қобалжығандарын да жасырмады. Бұл бағдарламаға біз көп уақыт дайындалдық. Бұл бағдарламаны жасаған көптеген біздің отандық хореографтар менен шетелдік хореографтар атсалысты. Ұжым Селезнев атындағы Алматы хореографиялық училищесі түлектерінен тұрады. Соның бірі 18 жасар Айдана Қалмұхамбетова. Ол кәсіби би өнерімен 9 жастан бастап айналысып келеді. Бүгінде Айдана үшін балет өмірінің мәніне айналған. Балет біз үшін ол өнердің ең жоғарғысы. Балет біз үшін өмірдің мәні, өйткені біз кішкентай жасымыздан бері балетпен заниматься етіп келеміз. Сондай-ақ ұжым алдағы уақытта Еуропа елдерінің астаналарына сапарға шығуды жоспарлап қойыпты. Қазақ би мәдениетінің дәстүрлі әуенін әлемдік үрдісте үйлестіре білген бишілер ел абыройын асқақтатуға сенімдері мол. Гүлназия Мирханқызы, Олжас Хаппасов, Асылхан Амантаев, бірінші Қарағанды телеарнасы. Денсаулық күнін Қарағанды мемлекеттік медицина университетте ерекше атап өтті. Шара барысы 100 жылдықты 1000 жылдықпен белсене тойлаймыз деген ұранмен өрбіді. Денсаулық фестивалі 2014 атты акция аясында 500-ге тарта студент алаңға жиналып, таңға жаттығу жасады. Вперед! 2, 3, 4! 1, 2, 3! Ауыр бейміз дегенше, ауырмайтын жол ізде деген қағиданы ұстанып қалған медицина университет студенттері денсаулық күнін атап өтуде белсенділік танытты. Бойды нашақорлық ішімдік темектен аулақ ұстауға насихаттаған студенттер таңертеңгілік жаттығуға жиналды. Дорогие студенты! Барша жиналған студенттерге айтарым, белсенділік танытып таңғы жаттығуға ниеттілердің қатары көбейгенін байқадық. Денсаулық сақтауда медицина университеті студенттері басты орында болатынын анық. Сондықтан баршаңызды денсаулық күнімен құттықтап, акцияға атсалысқандарға алғыс білдіремін. Алаңға жиналған студенттер қазғатар тізіліп таңғы жаттығуға кірісті. Ұйымдастырушылар болса, бұл бастаманы республика көлемінде тойланып жатқан шараға қосқан үлесіміз дейді. Тіпті осындай шаралар әрбір азаматтың белсенді өмір жасын ұзартумен қатар сапасын арттыруға септігі тимек. Елбасымыз Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаев Қазақстан 2050 стратегиясында айтып өткен болатын, ұлт денсаулығы болашақ, табысты болашағымыз негізгі кепілі екендігінде әркімнің өз денсаулығы өзінің қолында деп есептейміз. Сондықтан осындай іс-шара тек қана жылдың оқу жылының бастамасы болып қана келеді. Бізде осындай іс-шараға студенттеріміз белсенді түрде атсалысады. Еліміздің болашақ ақ халатты абзал жандары жыл сайын осы алаңда жиналуды дәстүрге айналдырған. Жаңа оқу жылының алғашқы 10 күндігінде аталып өтетін шараға студенттер қауымы барынша қолдау білдіруде. Аталмыш оқу орын студенттері осындай шаралардың қарасы көбейсе, ұлт болашағы жарқын болады дегенді алға басты. Жалпы бүгінгі шараны біздің жастардың арасында, әсіресе студенттердің арасында өте маңызы зор деп ойлаймын. Өйткені қазір жастардың арасында неше түрлі секталардың таралуы, нашақорлық, темекі шегу түрлі осындай ауытқудың осы қалыпты сақтап қалу үшін халықтың осы жастардың денсаулығының жақсы болуы үшін осындай іс-шаралар жиі өткізіліп тұру керек деп ойлаймын. Дені саудың жаны сау демекші, биылғы жылғы денсаулық күніне медицина университет студенттері белсенді түрде атсалысты. Оларға бұл шара жыл бойына азық болып, денсаулық сақтауды қаперлерінде ұстауға жеткілікті дейді мамандар. Мақсат Бесенаев, Шалқар Алтынбеков, Асылхан Амантаев, бірінші Қарағанды телеарнасы. Шаһарымызда өткен облыстық кең ауқымды денсаулық акциясына 5000-нан аса адам жұмылдырылды. Жиналғандар таңертеңгілік жаттығу жасап, салауатты өмір салтын насихаттауға өзіндік үлестерін қосты. Бірнеше ақ халаттылар денсаулық басқармасының алғыс хаттарымен марапатталды. Сондай-ақ акция соңы мерекелік кешпен жалғасты.
Денсаулық акциясын жыл сайын атап өту дәстүрге айналған. Адам жанының тазалығы мен рухани байлығына серпін беретін шараға қала тұрғындары белсенділік танытты. Жиналған қауымға өнерлі жастар әннен шашып шашса, кішкентай бүлдіршіндер де білгендерін ортаға салды. Мерекелік кешке ұласқан акция аясында арқан тартыс кермеге тартылу жарыстарда ұйымдастырылды. Ақ халаттылар болса тегін қан алумен қатар айнаға түсіріп халық игілігі үшін ақтаңнан қара кешке дейін тынымсыз еңбек етті. Денсаулық сақтауда белсенділік танытқан жастар алаңға жиналған халықтан еш қысылмай жеңіс үшін жандарын салды. Салауатты өмір салтын қалыптастыру жолында еңбек етіп келе жатқан Қамқа Әлжанованың айтуынша, осындай шараларға үлес қосу әрбір азаматтың азаматтық парызы. Әркім өзінің денсаулығына өзі жауапты, бірақ дегенмен де халық болып осы әрқайсымыз өз үлесімізді денсаулыққа қоссақ, тұрмыста және жұмыста өзіміздің белсенділігіміз артып, өміріміз ұзақтығына үлес қосуымыз керек. Таңертеңгілік жаттығудан жастар тарапы айтарлықтай әсер алды. Олар ендігі кезекте бір күндік акциямен шектеліп қана қоймауды өздеріне міндет санайды. Сондықтан денсаулық сақтау мақсатында алдағы күндерде спортпен шұғылдануды әдетке айналдырмақ. Жастар арасындағы күрделі мәселелердің жігін тарқатып жүрген азаматтардың бірі Мирас Құттыбай барша жастарды денсаулықтың басты тетігі спортпен айналысуға шақырды. Елбасымыз жастар арасында үлкен міндет қойды. Ол жастардың әсіресе салауатты өмір салтын насихаттап өзінің денсаулығын сақтау керек, сондықтан да бүгінгі таңда іс-шараның маңызы өте зор. Сондықтан да барлықтарды осы іс-шарамен құттықтаймыз. Жастарды өздерінің дендерін сақтап, дені сау ғана ұлт елдің болашағы болады. Сондықтан да барлықтарыңызды осы спортпен шұғылдануға шақырамын. 5000-нан аса қала тұрғындары қатысқан денсаулық акциясы ертеңін ойлаған әрбір азамат үшін дұрыс жол көрсетпек. Ауырып еміз дегенше ауырмаудың жолын ізде деген нақыл сөз дәл осы жайға айтылса керек. Мақсат Бисенаев, Шалқар Алтынбеков, Асылхан Амантаев, бірінші Қарағанды телеарнасы. Жаңалықтарымыз одан әрі жалғастырамыз. Халықаралық олимпиада күніне орай облысымыздың студенттері мен белсенді мүгедектері спорттық шарада бас қосты. Қаламыздың орталық саябағында жиналғандар арасында 400 метр қашықтыққа жүгіру жарысы ұйымдастырылды. Өз денсаулығына салғырт қарамаған 500-ге тарта спортшылар шаһарымыздың орталық демалыс саябағына жиналды. 400 метр қашықтықты бағындыру біреуге қиынға соқса, енді бір үшін күнделікті жасалатын жаттығудың бір түрі ғана. Қазақстан мүгедектер конфедерациясы облыстық филиалының директоры Дархан Тілемісов бұл шараға жылда қатысатын көрінеді. Жүгіру несінер эстафетасына қатысып, бұл салауатты өмір салтын насихаттау мерекесі ғой енді. Соған атсалысып, өзімізді қоғамға белсенді спортшылар, азаматтар екенін көрсетіп отырмыз мүгедек адамдарда. Олимпиадалық жүгіруден жарыс мүгедектер арасында үшінші рет өткізіліп отыр. Сайысқа қатысушыларға ешқандай шектеу қойылмаған көрінеді. Ал ұйымдастырушылар мақсат барлық адамдарды салауатты өмір салтын ұстануға шақыру дейді. Облыстық спорт мектебінің, мүгедектер спорт мектебінің спортшылары старт алған. Қазір мен оқушылар арасында жүріп жатыр. Одан кейін мұз айдынның спорт кешенінің алдында болады. Осының жалғасы сол жерде дене шынықтыру күніне арналған бір шара сол жерде өтеді. Олимпиадалық жүгіруден спортшылардың ішінде мәре сызығына бірінші болып 17-ші мектеп оқушысы Виктория Перевозникова жетті. Ауқымы кең болған спорттық жарыс қатысушылардың барлығына бірдей олимпиадалық сыйлықтар үлестірілді. Оған қоса арнайы сертификаттар табысталды. Халық арасында салауатты өмір салтын қалыптастырып, дене шынықтыру мен спортқа деген қызығушылықты оятуды мақсат еткен ұйымдастырушылар шараның келер жылы да жалғасын табатынына сендірді. Мейрамгүл Салқынбаева, Шалқар Алтынбеков, Асылхан Амантаев, бірінші Қарағанды телеарнасы. Спорт жаңалықтарына кезек берейік. Шағын футболдан қала кубогы өз мәресіне жетті. Октябрь және Қазыбек би аудандарынан үздік командалар қатысқан сайыс маусым айында шымылдығын ашқан болатын. Дүбірлі додада 18 топ өзара кім мықтыны анықтады. Сонымен қатар жыл сайын өткізіліп тұратын дәстүрлі сайыста үздік футболшыларды анықталып, сый-сияпатпен марапатталды. Қалашылық аула футбол лигасы 2014 жарысы денсаулық фестивалі 2014 шарасы аясында жыл сайын өткізіліп келеді. Сайыс жас аралығына қарай 3 топқа бөлінген. 12-14 жас аралығындағылар кіші топ үшін жүлдеге таласса, 15-17 жастағылар орта буын кубок үшін барын салды. 18 жастан асқандар болса, жоғары топтың бас жүлдесі үшін тынымсыз тер төкті. Бүгінгі шараның өткізілу мақсаты ең бастысы ол жастар арасында құқық бұзушылықты алдын алу, спортқа баулу. Ағымдағы жылда екі ауданның арасында, Қазыбек би мен Октябрь ауданының арасында командалардың арасында жарыс өткізілген. Енді бүгін ақтық жарыс,
қала кубогы өткізіп отыр шағын футболдан. Маусым айында басталған қала кубогы үшін жарысқа шахарымыздың үздік деген командалары ғана қатысқан болатын. 2002 жылдың егі келгендер арасында Спартак тобы бас жүлдеге ие болса, Мир Қайрат бір командалары өзара 2-3 орындарды бөлісті. Орта топтағы командалар арасында КТЛ тобы ешкімге дес бермеді. Жоғары топ кубогы үшін болған тартысты кездесуде Октябрь ауданынан шыққан жастар командасы қаламыздың үздік командасы атанды. Добрый день, уважаемые участники. Құрметті қонақтар, барша футбол командаларды сіздерді Аула футбол лигасы 2014 жарысының аяқталуымен құттықтаймын. Нағыз әлемге танымал футболистер осындай жарыстарда көзге түсіп барып, жұлдыздай жанатындар анық. Сондықтан баршаңызға сәттілік тілеп, келесі жылғы сайыста да осындай белсенділік танытуға шақырамын. Сондай-ақ үздік командалар ішінен үздік аяқтаушылар да сый-сияпатқа ие болды. Үш буын ішінен Әділ Шубаев, Асылжан Асхатов, Асхат Тойбасаровтар биылғы жылдың үздіктері атанды. Сайысқа қатысқан жас өспірімдер ішінен еліміздің болашақ футболистері шықпасына кім кепіл? Оларда бұл жарыстың қала футболына тигізер пайдасы боларына сенімді. Мен ойымша осы бүгінгі жарыс осы Қарағандының футболына өте үлкен үлесін қосады. Өйткені осы бүгін жақсы приздар беріледі. Бәрілері өз күшін шалып, толықтай өздерін осы ойынға берді. Жыл сайын өткізіліп тұратын Аула футбол лигасы 2014 сайысы талай талантты аяқтаушылардың тәжірибелерін арттыруға зор мүмкіндік жасап келеді. Барлық командалар ендігі кезекте келер жылдың кубогы үшін дайындықты бүгіннен бастамақ. Мақсат Бисенаев, Шалқар Алтынбеков, Асылхан Амантаев, бірінші Қараған, телеарнасы. Бірінші Қарағанда телеарнасының тілшілері дайындаған жаңалықтардың реті осындай болды. Егер де қандай да бір қызықты да маңызды ақпараттарыңыз болатын болса, 42-06-49 телефонына қоңырау шалуды ұмытпаңыздар. Мен өздеріңізбен қоштасамын, амандықта жүздескенше ағайын.